Дүниеге келер бір рет дария кеуде тау мүсін құрыштан құйған құдірет қарттарым аман сау мысың. Әйгілі философ Жан-Жак Руссо жастық шақ даналықты меңгеруге арналған, ал қарттық сол даналықты қолдануға арналған уақыт деген екен. Олай болса, біз бүгін өсиеті мен қасиеті бойына дарыған дана да дара қарттарымызға арнамақпыз. Армысыз құрметті көрермен, эфирде Болмыс ток-шоуы. Ал қадірлі әжелер мен аталар, бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын. Амин. Жыралыбы Жамбыл атамыз 90-ға келген шағында қайран 70 май деп армандаған екен. Шамасы сол жігіттік шағын аңсаса керек. Ал енді бүгінгі біздің бірінші кейіпкеріміз сол 70-тің бел ортасына келген мықты жігіт. Алдымен шағын сюжет көріп алайық. Сосын хабарымызды жалғастырамыз. Алпыстан асып 70-ке жетіп 80-нің сеңгіріне шыққанда да жүгіріп, секіріп, спортпен шұғылдануға болады. Мүмкін емес десеңіз, оған Мырзахан қария дәлел. 30 жылдан аса білім саласында қызмет етіп, ұрпақ тәрбиесімен айналысқан жан зейнеткерлікке шыққаннан кейін спортты жанына серік еткен. Қазір күніне 3 шақырымға дейін жүгіріп, жерден денесін 20 рет көтереді екен. Тіпті турникке тартылып, жастардың өзі жүрексінетін түрлі жаттығуларды қиналмастан жасайды. Бес, алты, жет, сегіз, тоғыз, он. Мұндай ептілікке қария дене жаттығуларын үзбей жасаудың арқасында қол жеткізіпті. Ал ауылдастары оны марафоншы Мырзахан деп атап кеткен. Себебі ол бүгінге дейін республика аймағындағы бірде-бір жарыстан жүлдесіз қайтып көрмеген. Осылайша өскелең ұрпаққа салауатты өмір салтын насихаттап жүрген қария шығар шыңым әлі алда дейді. Оның алдына қойған ендігі мақсаты халықаралық жарысқа қатысып, скандинавиялық жүру спортынан топ жару. Бәрекелді. Қалай, атамыз күшті ме екен? Күшті екен. Я мынау 75 жасында желмен жарысып жүрген онда атамызды ортаға шақырып алайықшы. Қош келдіңіз. Ата, төрлетіңіз. Бәрекелді. Келіңіз, отырыңыз. Мынау біз өзіміз елуге келіп, еңкейсек беліміз ауырады. Жүрсек буын-буынымыз сытырлайды. Ал енді мына сіз 75-ке келіп алып, осылай желмен жарысып, өзіңізді бір жеңіл сезініп, би болса би, белсебет болса белсебет, турник болса турникке тартылып жүргеніңіз қалай? Шаршамайсыз ба? Адамды алға сүйрейтін өмірге деген құштарлық. Әп, бәрекелді. Сол құштарлық бала кезден осы спортқа үйір болып, мектеп қабырғасында жүргенде де аудандық жарыстарға қатысып, содан кейін 3 жыл армия қатарында Түркімен Ашқабаттың жанындағы үлкен Қызыларват деген дивизияда службада 3 жыл болып. Әскери қызметіңіз өзіңіз. Әскерде. Сол жақтан жүргенде де сол осы спорттың арқасында Түркістан военный округының тексеруінің нәтижесінде отпыс қалдым. Ол кезде осы спорттың арқасында. Осы спорттың арқасында. Содан жаңағы 22 күн отпысқа келіп кеттім еліме. Мінекей. Енді содан кейін келесі алып жаңағы оқу іздеп Шығыс Қазақстанның педагогикалық институтына барып түсіп, сол жерден жаңағы география, биология факультетін бөлімін бітіріп, жаратылыстану факультеті, биология факультеті, география изучает ту арену, на котором проходится наша жизнь, деп орыс қазақша сыныптарына сабақ бердім Кәлпе ауылында. Содан осы спорттық... Сіздің пәніңіз мүлде спортқа қатысы жоқ екен ғой онда? Жоқ, қатысы жоқ. Географиядан беріп отырсыз? Иә, география, биологиядан сабақ бердім.
Қазір 7-8 оқушы биологиядан алған, қазір республика бойынша өзіміздің Алматы облысының аудандарда да жаңағы үлгілі хирург болып жүрген оқушыларым да бар. Бәрекелді. Ақсақалға бір қол соғып қояйық. Мынау мен білуімше бүгін кеудеңізге тағып келген мына медальдарыңыз ол bir bölüge gana çıkar. Bölüge, bölüge. Bölüge gana. Yani en mağızdı degenlerin tağıp kere bolsun. Yeah. Estuğumuzca jana süjette aytıp jatır, sizde auldastarınız marafonçı Mirzakhan deyin. Mirzakhan deyin. Yendi marafonçı bolganda, yendi osu vaqqa deyin talay onda jügürü jarıslarına qatısqan çıkarsız. Elbette. En uzakka jügürgen şakırımızın qaça? En uzak şakırım. Bıltır Tangbaltas degen jerde 30 memleketten kelgen Birden rornide o halkalık jars poldu. Tangbaltas degen jerde. Soğan jañağı bizdin kalalık oblıstık sport atasız barıp keliniz o 60 penin 80'nin arasındağı jarsqa dep meni sol jerge apardı. Bu jarstın atı jañağı ekstreminalnıy la atletika deydi. Mine soğan katısıp sol mine 15 kilometreden 60 pen 80'nin arasında birinci oran alıp geldim. Köşede kezdestirip kalsam siz dağı? 75 yaşta deyip ayta almas edim. Şını men. Onun üstüne siz jäne mına şaŋğı tebüdün de şeber deydi qoy. Elbette. Älde aynalsasız ba? Elbette. Biyıl kısta katıstım qoy. Ne at jarısı bolatın jerdiñ atı qalay edi? İpadrom. Ya, İpadrom sol jerge kısta bardım. Bardım. Jılda katsam. Qanşa şaqırma jügürdiñiz ol şaŋğı men? Ol jerde 3 kilometr. 3 şaqırım. Bizge 3,5 şaqırımda. Bırak endi jayav jügürgenden körü şaŋğı men sırğanağan älde qayda jeñilerek şıqar. Nege 3 şaqırım gana boldı eken? Joq, ol oŋay emes, ana oŋay emes. Tayganaqta bana ne joldı taptap tastağan. Ana tayganaqtay deken, ana üstüne ana astına ne jağıp tastağan älge may. Soŋ menen sol boldı. Sol jerde sol ekinci orın aldım. Jaŋa ekrandan kördük qoy. Belsebet tebip jürüp tipti ana Teñişçinin kiyimin kiyip ap keremette biide biileydi ekensiz ha, onday da öneriñiz bar eken. Bir qoqa salsaq dep otırmız, qalay bolsa da. Mınau siz mınau jerden serpilüwdi keremet jasayt deydi qoy. Sonu körsek mına medaldarıñızdı şeşip qoyıp bir öneriñizdi osı jerde körsetip jelseñiz. Kaniki. Ana mikrofonda baylañız. Kaniki. Al endi bärimiz qoştap qoldap oturaq bu kisini. Bismillah. Al getdi. Oyban mani qozgalıp tur eken go, jaraydı. Al 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18, 19, 20, 1, 2, üstüp jalgasıp kete beretin sıyaqtı qoy. 25, 26, 27. Rahmet, rahmet ağa. Közümüz jetti. Mıqtı ekensiz. Mıqtı ekensiz. Közümüz jetti mine. Of oŋay 30'dı istey saldınız. Kani, tamırınız rahmet. Tamırınızı ustap körelik. Jürek soğısı normada entik joq. Keremet mına sporttıñ arkası degen şınımen de. Al, ornıñızğa jayğasıñız, aqsaqal. Rahmet sizge. Jalpı sportpen bala keziñizden şuğullanasız ba? Negizgi taŋdağan bir türiñiz bar mı, joq älde är türli türin men aynalsa beresiz be? Eñ alğaşkı osı jügürü sol kezde bizdiñ fizkulturadan sabaq bergen Nikolay Sergeyevich degen uşastnik sovetski älgi soğısqa qatısqan soğısı boldı. Sol kezde aittı. Mirzakhan, это легкая атлетика, в будущем твой хлеб болот, деді. Потому что сенің өкпең сенің басқаша деді. Бір. Онан кейін өзіміз жаңағы футболмен шұғылдандық. Сол батальонда, сборный батальонда болдым. Сол жерде футбол ойнадым. Онан кейін мектепке келгеннен кейін балалардың бәріне директор школға айтып, настольный теннис алғыздық. Настольный теннистен біздің мектеп жаңағы бүкіл Үштөбе мектебінің барлығын жеңіп, өзімде сол бірінші разрядпын. Футболдан бірінші разрядпын, жаңағы настольный теннистен де бірінші разрядпын. Сонда енді есептейікші. Мектепте жүргенде,
сол гимнастикамен чуғылданып, анеки. Қолмен жүретін, сальто, сальто, фляк дейді. Солардың бәрін жасайды. Сонда енді жеңіл атлетика, жаңағы стөл теннисі, одан шаңғы тебу, одан жаңа велосипед тебу. Иә. Турникте де ойнайсыз. Мені байқап отырмыз. Әр түрлі түрінен әбден шұғылданып меңгерген екенсіз ғой, иә? Иә. Қазір де спортты күнделікті тастамайсыз, таңнан жаттығу істейсіз, солай болып тұр ғой. Иә. Сағат 6-да тұрамын. Әлгі машина жүрмейтін көше бар. Соның ұзындығы 1 км 200 метр. Соны 10 рет айналып шығамын. Соны 10 рет айналып шығамын. 15-ші май күні биыл 2000 жылы Текелі қаласына барып қайттым 21 километрге велосипедпен. Ой, бәрекелді мынау. Скандинав жүрісінен бір жарысқа қатыссам деп тұрмын, дедіңіз. Ол қайда өтеді? Қашан қатысасыз? Ол осы коронавирус бітсе ендігі жыл болып қалар. Сол жаңағы жылда болатын сол жаңағы әлгі Таңбалтасқа. Өзіміздің облыста Таңбалтасқа барып, бірақ республикалық несінде өтеді. Біз сіздей ақсақалдарды көріп қуанамыз шынымен де. Арамызда осындай кісілер бар, үлгі болып жүрген ақсақалдар барына шын ниетімізбен қуанамыз. Енді бүгін хабарымызда жастар отыр ақсақал. Медет Түзбаев деген бауырымыз. Алдымен сен айтшы, Мырзахан ағамыз жасаған жаттығуды істей аласың ба осы жерде? Жоқ енді. Істейміз ғой әрине. Бірақ та Мырзахан ағамыздың 75-ке келіп, мынандай жаттығуды еш қиналмай 25 рет жасадыңыз ба? 30. 30-ға жеткізді ғой, біз арасында әңгіме айтып тұрған кезде. 30-ға қиналып қаламыз ау біз. Мойындайық енді. Менде де велосипед бар. Иә. Бірақ та мынау Текелге барғаным жоқ. Мынау Еркін, Восточный жаңағы шағын аудан. Ең ұзақ жүргенін қанша шақырым? Велосипед. Шақырыммен санаған жоқ, бірақ мына Восточный микрорайон жақты айналып келгеннің өзінде ентігіп, бұл жаңа айтып отырмыз ғой, 51 шақырым дедіңіз ба? Иә. Сондай барып келу деген, мен велик теуіп жүрген адам, ол оңай дүние емес екен. Өйткені біз мына қаланы бір айналып шыққанның өзінде кәдімгідей ентігіп шаршап, сол күні мұрттай ұшып, ұзағынан ұйықтаймыз. Атамызға таң қалып отырмыз. Тек осындай атамыздан үлгі алатын кісі екен. Мен бағанан бері таң қалып отырмын. Керемет. Жүз жасаңыз. Рахмет жарым. Мынау төленің сөзіндей, ескінің көзіндей, қарты бар үйдің қазынасы бар дейді. Мінекей бізде сол қазынаның сарқылмауын үнемі тілейміз, осы сіздер аман болыңыздар деп. Сондай бір ақсақал келіп отыр бүгін студиямызға. Бұл кісінің үйінің жер төлесі тұнып тұрған қазына. Мінекей, бұл кісі Марат Қасент деген ағамыз келіп отыр. Марат аға, қалыңыз қалай, қош келдіңіз. Қал жақсы. Иә. Сіз нешеге келдіңіз? 70-темін. 70-тесіз бе? Иә. Ой, бәрекелді. 70-те сіздердей сияқты осындай өмірде бір мән мақсаты бар ғұмыр кешсек жаман болмас. Мына әкеліп отырған жәдігерлеріңіз былай қарасақ мынау облыстық музейлерімізде де жоқ ау? Жоқ, ондай. Қай кезден бері әуестеніп жүрсіз осындай нәрсемен? Бұл енді әуестік сол мектеп қабырғасынан басталған. Алғашында ол кезде қазіргідай әгі мына сотовый нелер, телевизор ештеңе жоқ қой. Балалар, оқушылар 3-ші, 4-ші сыныптан бастап әгі сіріңкенің коробкасындағы этикетке дейміз. Иә. Yeah. Содарды жинайды, қыздар кәмпиттің несін, артистің суреттерін. Вот. Содан значокқа көштік, одан тиынға, маркаға кете бердіңіз. Жақсы, біз енді көрерменге түсінікті болу үшін алдымен шағын бір сюжет көрелік осы ағамыз туралы. Кәне, экранға назар аударайық. Бұл 1927 жылы шығарылған патефон. Ғасырға жуық тарихы бар көне аспаптан әуен тыңдағыңыз келсе, мемлекеттік музейге емес, талдықорғандық Марат Хасеновтың үйіне барыңыз. Зейнеткерде патефон ғана емес, 1887 жылғы граммофон да бар. Біраз уақыттан бері көне заттарды жинаумен әуестенген қария үйінің жертөлесін шағын мұражайға айналдырған. Аумағы тар болғанмен мұнда сонау орта ғасырдағы жәдігерлермен танысуға болады.
Сондай-ақ 52 мемлекеттің валютасы, оның ішінде Рим патшасы Константин I-нің дәуіріндегі мыс ақша, мыс құмыра, тула, самауырлар сынды 4000-ға жуық көне бұйым жинаған. Мынау безмен, английский безмен дейді. Мынау 1811 жылы шыққан. Мына крючок, мына ілгішімен өлшесі 250 килограммнан 250 килограммға дейін өлшеді. Ол үшін музейдегі әр бір зат құнды. Өйткені бұларды жинауға өмірінің 40 жылын арнаған. Жай ғана сақтап қана қоймай, көне бұйымдарды өзі жөндеп, іске қосуға тырысады. Сонымен қатар тұрмыстық заттардың қай заманда, қандай жағдайда қолданылғандығы туралы толыққанды ақпаратты да біледі. Музейге келушілерге әр заттың тарихы туралы жаңылмай айтып береді. Жіптей тізілген жертөледегі жәдігерлер 70-ті алқымдаған Марат қарияның ойына шуақ, бойына қуат сыйлайды. Бәрекелді. Енді Марат ағамыз бүгін үйіндегі өмірлік сыңарында шақыра келді. Бүгін енді осы мереке күні келіп отырған қос қарияңызға тағы да бір қол соғып жүрейші. Марат аға, жаңа сіз айттыңыз, алдымен маркі дедіңіз, одан кейін барып сіріңкенің қорабын дедіңіз. Мынау расымен де өмірде сіз сияқты мынау қалай дейді, коллекционер дейміз ба, басқаша қалай атаймыз? Әйтеуір осындай бір ескі өмірдің бір осындай бір көне заттарын жинауға қызығушылық тудырып жүрген әлемде неше түрлі адамдар бар екен. Мәселен, мына Италияда Хавьер деген бір кісі, Мигель де Сервантестің Дон Кихот деген шығармасы бар емес пе? Соның 500-ден аса баспадан шыққан 99 тілдегі шығармасын жинақтаған екен. Ал енді Америкада Дик Фаленский деген бір азаматымыз, мына гольфтің шары бар емес пе? Соның 36 мың данасын жинапты. 36 мың, ойлаңызшы өзіңіз. Ал сол бір шарғана жинап жүргенде 50 жылдан асыпты. Мінекей. Ал енді олардан бірде бір жері кем емес, өзіміздің Марат деген ағамыз, қазір экраннан да көрдіңіздер, бүгін студиямызға шағын ғана сол жәдігерлерінің, қалай десек, бір ғана кішкентай бөлшегін алып келген екен. Мынау патефон ғой. Мына тұрған патефон. Иә. Бұл патефон енді 1887 жылы алғашында Германияда ойлап тапқан. Екі ағайынды Пата деген. Мәссаған. Содан 1907 жылы Россияға келеді. Россия бұны патефон деп ана ағайынды ойлап шығарған ағайынды паталардың атына патефон деп қояды. Мінекей, біз тарихына үңіле бермейміз, әйтеуір патефон, патефон деп жүрміз ғой, сөйтсек жаңағы ойлап тапқан адамдардың есімінің құрметіне берілген екен ғой. Мынау қазір істеп тұр ма? Істеп тұр. Ойнатып көрсек бола ма? Ал кеттік ал. Мына жерде қазір билеп кетіп жүрмейді. Жанынан тыңдайыншы бар. Керемет. Сөзде түсінікті екен ғой. Әмі мына табақ 40-шы жылғы. Табақ 40, ал мына граммофон деп аталады ғой, иә? Граммофон. Мынау 60-шы жылдары шыққан. Жаңартылып. Ана бұрынғы 1800 жылғыдар емес. Ол енді бір... Осы граммофон қай жылдары шыққан сонда? Бұл граммофондар алғашқы неткендері 1887 жылы шыққан. Бұл да 1887 жылғы, барлығы жасты екен мына жәдігерлеріміздің түгел. Жақсы, өшіреші басып болады енді. Біз білдік. Мынау деген енді жаңағы есептеп жүрсек 133 жылдан аса уақыт болған екен бұл патефонның. Сіз қайдан алып жүрсіз бұны?
Мен дагы орус айтады ғой, волканоги көрмепті. Жүгіргендің іздегеннен, әр жерден іздеп, чатырдан, клеттерден, елден... Содан оны тауға балып келіп, чаңнан, несінен, татынан кетіріп, жөндеп, іске қосып, сөйтіп қоясын. Мынандай менде 27-ші жылғы, 35-ші жылғы, 56-ші жылғылары бар. Сама орындар? Жоқ, мына патефонды айтасыз ба? А, сама бар болса... Бұл жалғыз бұл емес, бірнеше түрі бар екен ғой. Бірнеше түрі бар. Мынау... Мынау 1887 жылғы купец Баташовтар деген шығарған. Мынау да 87 жылғы ма? 1887 жылғы. Әне астында эмблемасы тұр ана, әне міне маңдайында. Бұған ішіне су құйып от жақсаң кәдімгідей әлі де шай іше беруге бола ма? Міне тұр. Мәссаған. Шынымен ақ 1887 жыл деп жазылып тұр. Енді көзім аса жетпейді, бірақ купцов Баташовық деп. Мына жердің кеудесінде 13 медалі бар, әгі выставкадарды алған. Брюссель, Англия, Францияда. Енді сіздің әңгімеңізге қарасақ, бір ғана нәрсе жинамайды екесіз. Сіз әртүрлі қадым заманнан келе жатқан жәдігерлерді жертөлеңізге толтырып тастапсыз. Үйдегі апамыз ұрыспай ма, темір терсекті қайдағы жайдағы темір терсекті тасып жібересің деп? Енді алғашында болған ондай. Алғашында сен қайдағы жоқты жинайсың, үйге чаң, тозаң нелерден етесің деп. А кейіннен енді көргенін кейін мектептерден келе бастады. Мына тұрғындар халық келіп көре бастап, үйге сөйткенін кейін бұл кісі өзі алғашында бір бөлмесін бөліп берген, мына бөлмеге жинады. Чаңын сүртіп, тазалап, сөйтіп көмектесіп тұрады. Енді сіз бұларды алған жерге ешкім сізге мә деп тегін бересе алмайтын шығар? Ешкім тегін бермейді. Мен өмірімде бірдеңе сатып көргем жоқ. Сатып алам. Сатып алып жатырсыз ба деймін? Сатып алып жатырмын. Осы күнге дейін. Кейбір кезде жетпек алғанда оның пенсиясына қарызға бере тұрды. Енді Марат аға, сіз енді осының бәрін жинап, сатып алып тіпті ақшаға солай айналысып жүргеніңізде не мақсат бар? Алғашында жаңа мектеп кезінде онда қызығушылық бар. Просто жарысамыз ғой бірімізбен. Сенде қанша жиналдың, менде қанша жиналдық деп. Кейін уже кейін келгесі мына өзіңнің балаларың болғаннан кейін осылар жинайын мен, кейін осылар болмай қалар деп. Шынында да қазір уже бұлдар табылмайды сеңе. Жоқ. Әгі көбінде 90 жылдың басында металлонға Қытайға кетті көп заттардың бәрі. Ұлтуар апай, мына Марат атамыздың ісіне жалпы көңіліңіз тола ма? Осындай жасқа келген кезде оның үстіне пенсияға да бір... Пенсияға шықты. Содан кейін осыған айналысты өзінің хоббиі ғой енді. Енді сіз құптадыңыз ба? Құптадым енді қайтесің. Амал жоқ. Иә. Маған жетпей қалса пенсияңнан бер дейді тұрады. Соны бересің, оны сатып әкеледі, оны жуады, оны майлайды, жөндейді жүрмей қалса. Соны орын іздейміз оған, бір үйді де босатып берін бір бөлмені. Содан бұл көбейте бастады, көбейте бастады. Содан төрт бөлмелі, ана жаңа көрдіңіз ғой подолды, көрсетті ғой. Сонда орын жасап бердік. Кісі деген келіп жатыр, оқушылар да келеді. Бүкіл Алматының, несі Астананың бәріне шақырып бүгісіні. Осы жаңа сіздің айтуыңызша, мына ескі дүниелерді бұзылғаны болса, өзіңіз жөндейді дейді. Өзі жөнде бар. Ал енді ол бөлшектерін қайдан аласыз? Бұлар қазір шықпайды да ешқай жерде. Енді қосалқы бір саймандарын деген сияқты. Екеу, үшеу, міне мынадан айтып тұрмын ғой, үшеу, төртеу болса, соның біреуін бұзып, бостардың жетіспейтініне соның сайман қып қосасың, содарды жөндеп аласың. Нумизматик дегендерді естігендеріңіз бар шығар, иә? О, Марат ағам сияқты ескі теңге тиындарды жинайтын адамдар нумизматиктер дейді екен. Ал енді
Марат ағамда да сондай жәдігерлер бар сияқты. Қай замандардың тиындары бар сізде? Енді тиындан менде 1,5 мыңдай тиын бар. Мәссаған. Күміс, алтын, күміс, неше түрлісі. Ең алғашқы мысы да бәрі бар. Ең алғашқысы мына Рим империясының тиыны. Не дей? Рим империя ва, Рим империясының тиыны бар ма сізде? Иә. 327-ші жылғы. Біздің заманымыздың, 327-ші. Ол кезде енді оны есептемей қояйық оны. Қанша жыл өткен? Константин 1-ші, Константин 2-ші деген патшалар билікте тұрғанда солардың суреті мен ана таңба не өздерінің. Бәрекелді. Ойбай, Марат аға, оны қайдан алып жүрсіз? Сатып алдыңыз болады? Енді сатып алмаған да. Әлде ол бір өзіңіздің мына коммерциялық құпия ма? Жоқ, коммерциялық құпия жоқ бұл жерде. Бұл мына блошиный рынок дейді. Бірімен араласып, бұл бір жалғыз ғана Талдықорғаннан емес қой. Иә, иә. Мысалы, мен Алтайдан өзім Шығыс Қазақстан Зайсан деген жерде туған. Иә. Сол Алтайды мен түгел араладым. Одан олым Ақтауда, Батыс Қазақстанда, Каспийде, сол жаққа дейін барып, Алматы облысы, Шығыс Қазақстан, Павлодар барған, мынаның пластинкалары мына. Жүрген жеріңізде осындай ескі дүниелерге көз салып жүреді екенсіз ғой. Ыңғайы келіп жатса, ала келесіз. Солай ғой. Мына Северный Кавказ, түгел Сочи, Адлер, Сухуми, Батуми дараладым. Ой, ой. Мына жақта Сібірде, Байкалда, Иркутск, Улан-Удэ, Новосибирск, ол Россияның жерлерін, Москваның өзінде 3-4 рет барып келдім. Сол барған жерде значоктар көзге түскен, сол бірінші баратыным блошиный рынок. Ескі дүниелер сатады. Иә, иә. Ал енді сонымен тағы да бір қайталап айтып жіберіңізші, қазір саны қаншаға жетті осы жәдігерлеріңіздің? Енді анық бір-бір деп санағаным жоқ, мен кітаптарым... Шамамен 5,000-нан бар. Кітап менде, әнеугүні көрсеттім ғой, 1803-ші, 1804-ші, 1700-ші жылғы кітаптар осы күнге дейін, әнеугүн бетін ашып түсірген сүреті. Бүгінгі шыққан сияқты издание бәрі әлгі бетті. Бәрекелді. Мынау сіздің жертөлеңіз, жертөлеміз нағыз қазына екен ақсақал. Енді біздің білуімізше Ұлтуар апайымызда осындай өзінің өмірінде бір қызығушылығы бар екен, ісмерлікпен айналысады екен, солай ма? Енді сізде мәкеңнен қалам ба? Мен де бір нәрсемен айналысуым керек шығар деп бүгін студиямызға байқаймын. Сол өзіңіздің қолыңыздан шыққан дүниелерді әкеліп көрсетіп отырсыз. Пенсияға шыққаннан кейін бос отырасың ба? Осыларды істеп отырамын мен. Аха. Бәрі соқсақ нәрселер. Тоқимын. Бұл сатуға емес, тек өзіңіздің қызығушылығыңыз. Иә, қызығушылығым. Бұдан да үлкендері бар, көріп білер. Оны бұнда әкеле алмайсың ғой енді. Мына ұсақтарын алып келдім, бұдан да көп. Ал енді пенсияға шыққаннан кейін осыны істеп отырамыз. Осындай өнеріңізді, осындай ісмерлігіңізді біреуге табыстап, бір мұра етіп кетіп жатқан жоқсыз ба? Шәкіртіңіз бар ма? Енді менің 5 немерем бар. Өз немерелеріңізді жеткілікті? Иә, қыздарым бар. Солар енді ие болады. Бұлған емес ол, мынадан да көп. Бұл тек студияға алып келген тағы да Марат ағамыз құсап бір бөлшегін ғана дейсіз. Бөлшегін ғана алып келдім. Марат аға, ұлттық жәдігерлерден сіздің музейде, сіздің жертөлеңізде не бар? Ұлттық енді мына қазақи осындай ер тоқымдар, құс тұмсық, керей тоқым дейді, ескілік. Бар, а? Бар. Одан тирмен, қол тирмендер бар. Олай болса, сіздің жертөлеңізге барып бір арнайы көріп қайтуға бару керек екен бір күні. Жаңа ұлттық жәдігерлерде не бар деп сұрап отырған себебіміз, біздің келесі кейіпкеріміз боз бала кезінен бастап осы күнге дейін ат әбзелдерін жасап келе жатқан
қол өнерші. Қош келдіңіз, мереке құтты болсын. Бұл өнерде енді сіз 23 жасыңыздан 50 жыл болса, е? 16 жасында бастадым. 16 жасыңызда. Бәрекелді. Әкемнің заводы болды. Әкем завод болғанда өкіметке қарасты завод қой. Соның бастығы әкем болды. Мына жаңа орыс жерді бірінші рет біз осы Қазақстаннан барғанбыз. Бірінші рет Қытайға менің сол әкем таратты. Қазір технология дамыған заман, иә? Иә. Кез келген нәрсені компьютердің бағдарламасына салып жібереді, оны арнайы бір станоктар, роботтар жасайды. Сіз әлі күнге дейін осы ер тұрманның қайсын тіліп, терісін илейсіз бе? Өз қолыңызбен? Иә, өзім терімді өзім илеймін. Мынаның мына қайсысы да түгел өзім жасайым. Енді мына бұлғарларды оны сатып аламыз. Мына бұлғарсы. Бірақ мынаның негізгі мына қайсыларын өзіміз жасаймыз. Мынаны арнаулы екі қабаттап, оны ана смола дейміз. Иә. Мом. Иә, иә. Қарамай ғой. Иә, қарамай. Осымен екі қабаттап сасамыз. Енді мынаны оңайшылықпен мол кетпейді. Үзбей, үзілмейді деңіз. Шірімейді, майланғаннан кейін ол сұрылмайды. Мынау үзіп ана пышақпен кесіп алмаса, кес кетпейді. Ана енді қазақтың сөзі бар. Жіп анықтың ісі анық дейді. Ең алдыменен мұның жіптердің кетпеу үшін мына сенің материалың мықты болу керек. Иә, иә. Одан кейінгі бұл жерде ең басты мәселе атқа тимеу. Жауырғымау дейміз. Қазақтың сөзі бар, алтын ерін атқа тисе, алтынын алда отқа жақ дейді. Ал біз мына жерді жасағанда әкемнің де тегіндегі өзінің ұстаған жолы 10 рет әкелсе де ерді текке жасап береді. Оны атқа тисе, сен неге әкелдің деп ренжудің орнына мен күнәлі болдым дейді. Сол тәрбие бізге сіңген. Маған қанша әкелсін мейлі, мен ренжігенді қойып өзімді айыпты сезінемін. Мынау енді біз қазір осы ер тұрманның атауларын, түрлерін ұмыта бастадық қой. Өзі ердің де мысалға түрі көп. Біз білетін енді бір қанша түрі дейміз. Ашамай дейміз, иә. Құрандер дейміз, жаңағы айбас, сосын тағы қандай, жаңағы қозы құйрығы бар. Сондай-сондай. Сіз қанша түрін жасайсыз? Біз енді нақты жасайтыным менің мына ағаш ерден 4 түрін жасаймын. Найман ер, керей ер, мынау құлжабас ер деп қоямыз, шошақ ер. Осыларды жасаймыз. Оның кейін жаңағы орыс ер негізгі менің кәсібім. Ал енді мынау үрей ер, мынау осы күндегі жастар көбінде қажет қылатын көкпардың ер. Көкпар ер дегенде жастар көкпар ер бар ма дейді. Соған болата көкпар ер жасап жүрміз. Зайсан ауданының Ағарал деген жерінде ата бабамыз сол жерді мекендеп, Ертістің бойында содан ағаштан ерлер шапқан, ағаш ер шапқан, содан бұл кәсіп болып қалған. Енді мынаны шауып отырсам, істеп отырсам өзім көңілденіп недәуір сергіп отырам. Қазір шама қалай, шама? Шамам жақсы, мына темірдің бәрін өзім соғам. Мұны өзінің бағасында бір қойға да жетпейді бағадары. Бере саласың. Ал менің әкелген затым... Ал енді қол күшіңіз бен көз майыңызшы? Енді оның өзінің сол бағасын ғана аламда заттың кеткен... Соған разымын. Бұрын кәсімді күрделі істедік. Енді қазір ермек үшін істедік. Бұрын кәсім қылып істедім. Мына ұлттық өнерімізді өлтірмейін деп жүрген бірден бір шебер кім десек, сіз ау, ақсақал. Рахмет, бір шапалақтап қояқшы, ақсақал. Бәрекелді, ақсақал. Аман болыңыз, аман болыңыз. Мынау осы қазақтың осы бір төл өнерін өлтірмей келе жатқан өздеріңіздей қарияларға біз алғысымыз шексіз. Көп жасаңыз, ақсақал. Мына бүгінгі хабарымызға келгеннің өзі, осы жерде отырғандарыңыздың өзі мына студиямызды бір береке мен бірлікке толтырып отырды. Көп рахмет сізге. Ал енді бүгін тағы да мінекей гүлдей жайнап, жарқырап, қатарымызда әжелеріміз отыр. Бұл кісілер мына өзіміздің облысымыздың Кербұлақ аудандық Әбікен Сарыбаев атындағы мәдениет үйінің жанынан құрылған шежіре өнер тәлім отау үйірмесінің әжелері отыр дейді. Қош келдіңіздер. Мінекей ортамызда үшеуі
Sol жағымызда екеуі бес әжеден тұратын Кәмихан, Бибінұр, Қос Раушан және Гүлнәр деген апаларымыз келіп отыр. Ал сіздердің мына топты құрудағы мақсаттарыңыз не? Енді біз осы әжелер тобын құрғалы, міне айтып жатыр ғой, тәлім тәрбие, өнеге, шежіре, жалғыз ән айту емес бұл жерде. Біз дағы мына қазіргі көріп отырған қарттарымыз сияқты 5 жыл болды осындай айлансып жүргенімізге. Сол енді бізде қара жаяу емес, біз жаңғыз өлең айтып жүрген жоқ, біз бізде өнер, қол өнер жағын алып жүреміз. Мына кісі мінекі қыз жасауын жасайды, өзі суырып салма ақын Қамиқан. Қамиқан апа. Иә, Қамиқан апа. Арғы кісі міне қыз жасауын жасайды, құрақтың енді 40 түрі десе мал шығар. Қыз жатсақ сіздерге бару керек екен ғой онда. Бізге келіңіздер. Әр уақытта есігіміз ашық. Оның үстіне жетекшіміз де осал емес. Міне отырған Сәуле, анау Анталия Дубайдан гран-приді алып келген. Оның жетекші болып жүргені бізде осал емес, біз деп ойлаймыз. Шынымен қара жаяу емес екенсіздер. Иә, қара жаяу емес біз. Ал енді сіздер енді осындай топ құрып, қол өнермен айналысады екенсіздер. Әнді айтады екенсіздер, иә? Әнді кімнің алдына барып айтасыздар? Концерт қоясыздар ма, жоқ, белгілі бір шараға шақыра ма, тойға барасыздар ма деген мәселе? Әнді біз әр жерде де айтамыз. Біз үнемі жетекшіміз қай жерге сахнаға шығарады бізді. Сахнаға шығарады, әрбір шараларда мәдениет үйінің әрбір несінен құр қалмаймыз. Бәрінде әжелер алдыда жүреді үнемі. Қай жерде болсын үлкен сыйлаған адамдар ғой, бар жерде де біз алдыда жүреміз өзіміз. Немереңіз барып жатыр сіздер қыдырып жүрген кезде. Сол немерелерге де өнеге болсын деп жатырмыз ғой. Уақыт табылды жатыр ма олардың тәрбиесіне? Айтсын деп. Барлығыңыз зейнетке шығып, басқа бір өмірдің басқа бір сатысына өттіңіздер ғой. Қарттық өмір деген қандай екен жалпы өзі? Бұрынғыда айтады екен ғой енді. Өзім қартайсам да көңілім қартаймайды деп. Иә. Е сол сияқты енді бізде сол енді әзірде қанша қартайсақ та сол жастардың алдына түсіп жүріп, оларға үлгі болып, елге жақсы көрініп, бәленбайдың шешесі ай, бәленбайдың енесі ай дегізіп осындай жүрген армандаймыз бізде. Соған енді сондай армандап сол жүріспен жүргіміз келеді бізде. Жүріп те жатырмыз. Сен өздің айтқандай келіндеріңіз, түпсі келіндердің бәрін айтамыз. Енді біздің осы жүргеніміз сендер мақтаныш етіңдер. Кейін сендер үлгі болсын. Кейін сендер де біздей боласыңдар. Біздің болған күніміз сендерге де келсін. Иә. Дейміз сонымен енді жақсы, енді Алланың берген қуатында әлі де жүре бергіміз келеді енді. Қарап отырсам мына киімдеріңіз енді бір керемет. Көз тоймайды ғой қарап отырсам мына киімдеріңізге. Енді кимешектің қасиеті мықты, қай жерде болса да сыйлайды. Күнделікті өмірде киесіздер ме осындай? Сыйлайды. Енді үйдеп күнделікті киемін айта алмаймыз ғой. Осындай жерде. Бірақ бұған үйрендік біз. Неге киімеске дейін? Біз бұған үйрендік барлық несіне, қазақ киімдеріне. Осы ұжымда 5 жыл болды, үйреніп қалдық барлығына да. Өте ыңғайлы ғой, қараңызшы. Қандай сәнді, әсем, түр түсі қандай тура, иә, қанық. Анау әдетте бір той жиын бола қалған жерде қонақ кәде деп сұрау салып жатады ғой. Өздеріңізден бір сондай қонақ кәде сұрасақ. Қайдан айтпаған
Бәрекелді. Бір билеп жүрмедіңіздер ме? Келіңіздер, отырыңыздар. Бүгін 1 қазан қарттар күні. Әрбір шаңырақтағы берекелі, мерекелі, баталы, қазыналы ақсақалдарымызды, ата-әжелерімізді осы мереке күні ғана емес, жыл 12 ай көңілдеріне қаяу түсірмей ардақтап аяла жүрейік ағайын. Болмысымыз бұзылмасын. Oh,